1 milyard tenge. Сәтті жылдыз ұлттық лотереясы Қазақстан халқына қорына осынша көлемде қаржы аударды. Бұл алғашқы 90 нәтижесі ғана, ал жыл соңына дейін көрсеткіш еселеп артуы мүмкін. Аталған ақша енді қайырымдылық мақсатында жұмсалмақ. Сәтті жылдыз компаниясы бұған дейін де тұрақты түрде осындай акцияларға қатысып, мұқтаж жандарға жан-жақты қолдау көрсетіп келеді. Сәтті жұлдыз Қазақстандағы ұлттық лотерея 8-ші жыл сайын мемлекеттік қазынаны миллиардтаған теңге салықпен толтырып жатыр. Бұған қоса әлеуметтік жауапкершілікке де ерекше мән береді. Мәселен, өткен жылдың өзінде Қазақстан халқына қорына 100 миллион теңгеден аса қаржы құйды. Ал биыл көрсеткіш 10 есе артты. Қазақстан халқына әлеуметтік қорына 1 миллиард теңге аудардық. Сәтті жылдыз ұлттық лотереясы қабылданған жаңа нормаларға сай 2023 жылдан бастап өзінің таза кірісінің 10% осы қорға аударып отыруға міндеттеледі. Одан бөлек біз тағы 10% спортты қолдау қорына аударып отырамыз. Қазақстан халқына қорында дәл осындай 79 донор бар. Олар бүгінге дейін 133 миллиард теңге аударған. Бұл қаржы әсіресе күрделі операциялар жасату мен қымбат дәрілерді сатып алуға жұмсалып жатыр. Бұған қоса білім беруге, оның ішінде көп балалы отбасынан шыққан балаларды білім грантымен қамтуға қарастырылады. Бұл қаражаттың барлығы осы біздегі еліміздегі мұқтаж азаматтарға, оның ішінде мына балалар мен үлкендерге, әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға, сонымен қатар мына ауылды жерлердегі жастар мен балаларды қолдауға бағытталған. Бүгінде қор 25-тен астам қайырымдылық бағдарламасын іске асыруда. Сәтті жұлдыз компаниясы болса, бұдан басқа да жобаларды параллель жүзеге асырып жатыр. Оның ішінде мемлекеттік тіл мәселесін көтеру және шалғай ауылдардағы спортты дамыту сияқты бағыттар бар. Аслан Қаженов, Серік Қоңырбаев, Хабар 24.